алейкум құрметті көрермендер өтініш біліп жүремін жазылыңызшы өтініш сіздер мен жазылмай қарап кетіп қаласыздар 93% үш адам мені жазылмай қарайды екен ол обидно достар видеоның астында да, форта банк туралы видеолар бар қарап шығыңыздар так сервизи дегенге кіресіздер деген? кешіріңіздер ол жаққа емес мына жерге кіресіздер так оформите новый депозит деген бар басамыз доллармен ашуға болады теңгемен ашуға болады теңгемен ашамыз дали басамыз мына жерде жанында мынау жүз мың он екі айға полное описание продуктын көрейік так ақша пополнять етуге болады бірақ частично снятие болмайды екен үстіне ақша салсаңыз оны болмайды так жылдық мөлшерлеме онда елі. так екіншісі ол сберегательный вклад с пополнение с капитализацией деген бар тоғыз пайыз жүз мың саласыз алты айға бұлда қандай ерекшелік бар бұл жарты жылға иә пополнение болады ақша алып тұруға болмайды келесі бізде сегіз мына жерде сегіз үш айға жүз мың не допускается так да, келесі сегіз де қырық дейді мынау кішкене он екі айға бірақ он бес мың теңге ақша допускается болады мысалы он алты мың он алты мың салып үстіне мың теңге керек болып қалса аяқ астынан сіз мың теңгенісін ала аласыз ал қалған он бес мыңды алуға болмайды бір жылға сегіз де қырық жылдық мөлшерлеме сегізде елу деген бар жүз мың теңге минимальный екі жылға толығырақ білу үшін міне полный сы білесіздер дәл сондай бағанағыдай ең басындағылар срочный депозит для физических лиц без изъят жеті де жетпіс валюта он екі айға жүз мың сегіз он екі айға жүз мың жеті де жетпіс досрочно расторжение болады пополнение болады яғни ақша үстіне салуға бірақ ақша алуға болмайды яғни тек бір жылдан кейін көрейік осыны алып иә выбрать басамыз галочка қоямыз иә осы жерге валюта жеті де жетпіс жылдық мөлшерлеме так счетыңызды пополнять етесіздер жүз мыңға сосын дали басасыздар болды қазір мен дали баспай ақ қой, менде де жүз мың да, болу керек менде жоқ ондай ақша сондықтан аша алмайды екенмін біліп жүремін жазылыңыз лайк басыңыз мен өзіңіздің қалаған со, онлайн аша аласыз иә ақша болу керек байқаған өм... біліп жүремін жазылыңыз міндетті түрде